врачтар глаукома, катаракта және көзіме ет өскен 3 түрлі диагноз қойылған болатын. Шынымен ақтағы көзімнен өте көп қиналдым, көп қиындық көрдім, бірақ Майра деген құрбым маған ешқандай операцияға барма, осы дәріні қабылда дегенде мен басында сенбегенмін. Ол неше рет айтты. Әбден тығырыққа келген соң, тіпті көзім күннен күнге құрып бара жатқан соң, амал жоқ, операциядан қалдық. Содан онда да мен дәрімді ала қоймадым, операцияға бармадым, бірақ дәрі алайын десем ақшаның да ыңғайы болмады. Біресе сенім болмады ма? Содан не керек? Ақыры әбден тығырыққа келген кезде, осы жазда, шілдеде Майраға амалсыздан Майраға келдім. Майра келіп, маған осы жаңағы дәрілерді алып берді. Ешқандай операция жасалмайды. Ешқандай не жасамайсың, тек қана осылардың көмегі, мынандай активатор,